Науқас пен амандасу. Тегі аты жөнін толығымен айту. Науқасқа 45-120 сантиметр шамасында ыңғайда расстояние болушын отырып, көзбен байланыс орнатамыз. Науқасқа процедураны кім тағайындаған және оны қандай мақсатта, диагностикалық, емдік профилактикалық мақсатта және оның қалай және қай жерде болатынын манипуляцияны және оның қанша уақыт алатынын науқасқа және қосымша қандай дайындық керектігін науқасқа мәлімдеме береміз. Науқасқа ұқсас процедура бұрындары алған ба? Егер алған болса, бұл процедура уақытында немесе асқынулар болған ба? Немесе жақсару, немесе өзінің күткен нәтижесін ала алған ба? Сол туралы сұрастыру жасау керек. Және де оның дайындық, процедураға дайындық дәрежесін анықтау. Науқасқа процедураны қалай өтетіндігін және оған қандай заттар керек екенін, қандай препараттар керек екенін және қандай әдіс қолданатынын туралы түсіндіреміз. Және де оны процедура жасау уақытында науқаста қандай сезімдер болатынын, ауырсыну, көңіл айну, құсу және денесінің қызуы болатынын айтамыз. Және де бұндай ауырсыну сезімдері немесе қандай да бір сезімдер болатын болса, науқас өзін өзі қалай ұстау керек екенін және де кезеңділікпен осындай манипуляциялардың қанша уақытта сезімдердің болуының және қалай өтетінін науқастың өзін ұстауы туралы толығымен түсіндіреміз. Одан басқа науқаста осы процедураның қаншалықты маңыздылығы бар екенін және де оны қауіпсіздік екенін түсіндіреміз. Науқасқа процедура туралы сұрақтары болса сұраймыз. Егер сұрақ қоятын болса, оған нақты жауап беріледі. Егер сұрақтары болмаса, науқаста берілген ақпаратты айтуын өтінеміз. Егер науқас өзінің ақпаратты айтып жатқан кезінде қандай да бір қиындық немесе түсініспегенін байқайтын болса, оған керекті жерлерін қайталамалы түрде түсіндіреміз. Қарым-қатынас жасау кезінде науқасқа тұрақты мінез болып, сенімділік, қолайлы нәтиже, мейірімділік, достық қарым-қатынас жасау керек. Одан басқа вербальді немесе вербальді емес қарым-қатынастар, олар дауыстың шығуы, оның жуан жіңішкелігі, науқасқа ыңғайлылығы және де дауыстың тембрі және дауыстың бірыңғайлығына көп көңіл бөлу керек. Және де ақпаратты беру уақытында информацияны беру уақытында науқаста сауаттылық және де дәйектілік және реттілікпен айтылуы және де медициналық терминдерді қолданбау немесе нақты емес нәрселерді екі ойлы нәрселерді айтпауға тырысу керек. Науқасты бізге сұхбаттасуға қатысқандығы туралы өз ризашылығымызды білдіріп, оның алдағы өтетін процедураға эмоционалды көңіл күйін бағалап және де алдағы өтетін процедураға оған ақпаратты келісімін міндетті түрде аламыз. Содан кейін біз процедурамызды бастаймыз. Назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.